Бизнес өкілдеріне су тасқынынан келген залалдың салдарын жою үшін өтемақы төлене бастады. Апаттан зардап шеккен 5 өңірдің ішінде алғашқы болып мемлекет көмегіне қостанайлық кәсіпкерлер ие болды. Атамекен палатасының дерегінше бизнеске келген жалпы шығын 27 миллиард теңгеден асады. Бірақ бұл соманың толық өтелеріне ешкім кепілдік бермейді. Себебі бизнес субъектісінің қаншалықты зардап шеккеніне комиссия баға береді. Қостанай өңірінде апаттан соң алғаш болып өтемақы алуға өтініші қабылданған екі кәсіпкердің бірі Ольга Тарафеева. Берген өтінішім артық сұрақсыз қабылданды. Енді кәсібім аяққа тұрып кетеріне сенімдімін дейді. Мой бизнес пострадал во время паводков в супермаркете Солнечном. Мы занимаемся прессовкой макулатуры. Вот я обратилась в Атамекен, который мне оказал помощь. Мы подали заявку на компенсацию, вот, и сейчас заявка наша одобрена, и мы ждем выплату. Қазір Қостанай облысында 50 бизнес субъектісінде бағалау комиссиясының қорытындысы бар. Ал зардап шеккені 221. Демек әлі 170 кәсіпкерге келген залалды есептеп, төлем тағайындалу үшін бағалау компаниясының шешімі қажет. Өңірлік кәсіпкерлер палатасының директоры әр бизнес өкілінің мемлекет қолдауына ие болуына күш салып жатқандарын айтады. Алайда өтемақы тағайындалмай қалатында жайттар бар. Если у предпринимателя не соответствуют документы, нет документов на имущество, которое пострадало, либо отсутствуют какие-то, либо он заявляет имущество, а этого имущества нету в списке оценки. Он говорит, у меня пострадал холодильник, а этого холодильника нету в оценочном акте этой компании. Соответственно, в заключении его нету, в оценке нету, мы не можем выделить деньги, потому что это бюджетные деньги, завтра будет антикоррупционная служба, и все будут проверять. Су тасқыны басталғалы 1055 бизнес өкілі кәсіпкерлер палатасына жүгініп апаттан зардап шеккенін жеткізген. Ал оларға келген залал 27 миллиард теңгеден көп. Бұл соманың тең жартысы Қостанай мен Атыраулық кәсіпкерлерге тиесілі. Өңірлердің ішінде ең аз залал тиді деген Ақмола облысының өзінде жалпы шығын 1 миллиард теңге. Экономист Сапарбай Жобаев әр апат болған сайын бюджетке осыншама салмақ түспес үшін елдегі сақтандыру жүйесін жетілдіру керек дейді. Ана Америка құрама штаттарының оңтүстік шығысы, жаңағы Флорида штаттары, Вирджиния штаттарында жылына 4-5 рет тайфун тегістеп кетеді. Ешқайсысы жылап атқан жоқ. Бәрі сақтандырылған. Өздері ана сақтандыру компаниялар айтады, үйді үлкен қаржыға құрмағын, жеңіл үй құрғын, себебі ертең тайфун келеді. Ана үйіңдегі нәрселердің барлығын жақсылап, фанермен жақсылап, жаңағы чемоданның ішіне тығып қойған документтерің өзің жанында жүрсін деп олар үйретеді. Соны істеген адамдікін сақтандырады. А бізде ой, әйтеуір бір нәрсесі болар деген әңгіме көбірек. Экономистің ойынша елдегі табиғи апат жемқорлыққа бейім билік өкілдерінің пайда көзіне айналған. Сол арқылы бюджеттен көбірек ақша сұрап, оның бір бөлігін қалтасына басып жатқан шенеуніктерге талай куә болған біз дейді. Сондықтан халықты, әсіресе бизнес өкілдерін басына күн туғанда мемлекетке қол жоймайтындай мүлкін сақтандырып қоюға үйретуіміз керек деген пікірде. Сымбат Серікқызы, Данияр Кекпаев, Атамекен Бизнес.